қарай болған екен заманның, ауыстан ауыстар тұрың сапырған мұхит теңіздер, топанның қалмыш сарқын қазіретін ухының заманында су тасып көккеде толқын шарпыдай таулардан асып шалқыдай айнала тегіс жер жүзі ғашығы қалмай халқыда кемеге мінген болмаса жоқ қылған дейді жалпыда кәпірлердің сол күнді таусылды қалмай тамдығы мұсылман кәпір болғалай келе жатыр кеңімей яраның соғып салқыны ал күллі әлемнің ішінде әмбиялар екен артығай әмбиялардың ішінде баршасынан абзалай Мұхаммед екен алтынай ең әуелі жаралып 18 мың адамнан нұрда бұрын балқыдай расулы Мұхаммед дүниеге келгенсін ай бүтінді беді жартынай Мәриям ұлы Айсаның 600 жыл артынан ай Меккенің байтақ халқынан реушен жарық шам келдің ай келгеннен соң кідірмей мұсылман діні әлденді қараңғы жарыққа айналып дүниенің жүзі сәнденді ай бұрханда келіп қырықтай қылыш ұрып кәпірге патша болды пәрменді Әбу Бәкір бас болып Омар Осман Ғалимен кәләмға тілін келтіріп Құдай бір Құран шын деді Миғраждан асқанда Раббиғыл әуәл айының 12-ші түнінде Жебірейіл жетісіп бір пыраққа міндеді 7 қат көктің үстінде шақырды достым жүр деді сыдыратын мұнтақай қабық аусайын қаршының 1 сағаттың ішінде қаралап бәрін келгенін ешбір жақан білмеді ертең тұрып әшкерттің кәпірлердің сол күнде көңілі сөнбей күлгенің Әбу Ләхаб бас болып пайғамбар расулының дәрежесін күндеді Хазіреті саллаллаху 23 жыл тұрғанда патша болып дүрледі ал ғаламнан артық асыл нұр 63 жастан артылып одағы дәурін сүрмедің мұсылманның баласың Құдайды бір деп біліңіз ғибадатта қылыңыз қанша айтқанмен болмайды бір Алласыз күніміз ал өзі ғафу етпесе толып жатыр кеміміз ажалдан келмейтін тұтып ете көріңіз жаһат сау жүргенде теніңіз қара жердің астында қалады бір күн тәніңіз айырылса да ол күнде ағайын туған еліңіз пайдаға аспайды ол жердегі айламен білік ебіңіз қайымға дейін қайырлы болғайдаған мекендеп жататын төсек жеріңіз жарылқаса бір құдайы юна жарық болып нұр болар қараңғыға бір ініңіз тіршіліктің күнінде ораза намаз тамамдап малдан зекет беріңіз жамандықтан сақтанып ізгілерге еріңіз исламның жолында жүр алсақ түзу жолымыз мұсылманның баласы таза тұтып дініңді жәннатқа дақыл егіңіз қарасаттай майдандан сыраттан айдардан
жақсы мен жаман айырылып ашылар сонда жігіңіз. Ал тіршіліктің күнінде ораза намаз тамамдап малдан да зекет беріңіз. Жамандықтан сақтанып ізгілерге еріңіз. Исламның жолында жүр алсақ түзу жолымыз. Мұсылманның баласы таза тұтып дініңді жәннатқа да қыл егіңіз. Қаттыда қорқып қауып өтіп бұрынғы шайғы имамдары таң атырып тағатпен көздері көткен ілінбей солар үшін жұмақтағы ымырақтар тұр мінілмей басы мақшар күнде жақсы орын тағат еткен құлға бар. Ол Калимулла Шарифтен келіп те тұрған шыңға бар. Қыл көпірден міне қидалмай имандылар зырғанар. Айдай жүзі нұрланар. 8 жұмақ жәннеттің нығметлерін құлданар. Нәсіп болып барсаңыз ішуге Каусар жылға бар. Құшуға тұрған құрды бар. Киюге жібек күлі бар. Бақшада тұр жайнағаны ләззатты шырын құрмалар. Үш бөйлерден сол күнді кәпірлер босқа құрғалар. Ғазабынан тамықтың шықпайды дайым шырмалар. Жауыздық жанға тамзарар. Баяны бар ма дүниенің пәни бір жалған бұлғалары. Сақтай көрғылда мақшарда жеті тамың жалыннан жан шығарда сақтай көрі. Аңдып жүрген лағындан ібіліс шайтан залымнан ғаббасым ғапу ете көрі. Қатеміз көпті жағылған қол жарандар ойлап қараңыз. Жақын барма өзіңе бір шыбындай жаныңнан. Ғали болсаң секет бері қайдап жүрген малыңнан. Ой, ақырет күнде пайда жоқ. Тірлікте бағыңнан әлді деше қисап бар. Сөйлеген тілмен жағыңнан. Ол тәкаппарлық қалынған кім десеңіз әзәзіл. Рият етіп еңбегі бақыты бастан арылған. Ол атамыз адам сабинан дәрежені қызғанып өз-өзінен тарылған. Ойлаймын де бірлік бұл орыннан қағылған. Сөйтіп тауы шағылған. Содан бері пайдаған аспады сөзі жалынғаны. Ola mı?